Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін өте дәмді, жидектері езілмей жасалынатын, әрі өзінің әдемі түсін сақтап қалатын құлпынайдан варенье дайындайтын боламыз. Құлпынайды алдымен жуып аламыз, содан соң тазалаймыз. Себебі алдымен тазалайтын болса, құлпынайды жуған уақытымызда құлпынайдың ішіне су кіріп кетуі мүмкін. Бұндай жағдайда вареньеміз сулы болып кетеді. Сондықтан алдымен жуып аламыз, содан кейін тазалаймыз. Варенье үшін бізге тек қана құлпынай мен қант қажет. Мендегі 5 кг құлпынай және де 7 кг қант қостым. Құлпынайымызды қантқа араластырып, 1 сағаттай өзінің соғы шыққанша салып қоямыз. Әр жемістің қышқылдылығы болады, сол үшін мен 2 кг құмшекерді артығымен қостым. Міне бізде соғы шықты, оттың астын жай қойып, вареньемізді отқа қоямыз. Вареньемізді 20 минуттай қайнатып, отты өшіріп, 1 сағаттай суығанша қойып қоямыз. Екінші рет отқа қоярымызда үстінен тағы да тәттілігіне қарай қантты қосып, бетін жауып, аз мөлшерде отқа қоямыз. Құлпынайымыз еш езіліп кетпейді. Мен алдын ала барлық банкаларымызды, оған жабылатын крышкаларымыздың барлығын булап алдым. Мінекей біздің де өте дәмді құлпынай вареньеміз дайын болды. Ыстықтай вареньелерімізді толығымен банкаларымызға құйып аламыз және де крышкаларын ішіне ауа қалып кетпейтіндей етіп жабамыз. Қыстың қамын жазда ойлап вареньелерімізді жауып алайық. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментария жазып және де достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.